жағасы бар. От души дейді. Орындыққа сыям ба сыймайын ба деп қарап отыруға короче. Сол. Тойдың шаруаларымен ресторанға бір келіп кетейік деп. Бағана көбісі жазып кетті, енді дауысы шықпай қапты. Бағана екі историста достарға айып етпеңіздер. Акасын звукты осыдан ұмытып кеттім негізі. Біз сол үй жақтамыз. Енді тұра берсем, көп адам көріп тастапты енді осы звук барады шығар деп тұрмын. Қалиман барады. Сол үй жаққа келіп қазір киімімді ауыстырып қайтадан кетейін деп жатырмын. Бір шұғыл шаруалармен бізбен болыңыздар. Сәл кішігірім шаршап тұрмын да, ұйқым қалмаған ғой. Блоктан тамақтан алдық достар. Қазір енді үйге келдік, платный парковкаға қойдық. Мамка папалар үйге кіріп кетті. Жаңағы тема ғой, сол школьный форма. Мен жаңа салған сторисқа ата-аналар жазып жатыр екен. Менде 4 бала-шаға, менде 5 бала-шаға қалай болады, не болады деп. Добрый кеш, как ваши дела деп сториске шығып қалған жайым бар. Сол, біз сыртқа шықтық, күнді шайық десек, күн ыстық, күнді шыға алмаймыз. Ауа жоқ. Білмеймін, или со временем қымбаттап жатыр ма, или бұрыннан қымбаттап кеткен ба. Мен просто бұяқта жүрген кезде мамалар ақша салып жүретін, ол киіндіре салыңдар деп. Ал достар, мен дайындықтан келіп, енді қазір костюмдарымды тігуге отырдым. Және де кішігірім сіздерге әңгіме айтып кетейін. Мен енді өздеріңіз бірі білсе, бірі білмес, менде диплом жоқ, өзім самоучкамын. Сондықтан көбінесе адамдар мына жеріңді дұрыс емес тігіпсің, мына жерін андай деп айтқан кезде кішкене самооценкам түсіп қалады, себебі бәрібір андай профессиональный тігінші болмағандықтан. Геймін деген сияқты. Сондықтан осы жылдан қалмай мен оқуға түсіп жатырмын. Именно осы тігіннің мамандығына, сондықтан қуанып жүрмін. Енді қайырлы күн барлықтарыңызға. Қалайсыздар, амансыздар ма? Бүгін біз келіншегім екеуміз шықтық. Серуендеп қайтайық, шаруаларды бітіріп қайтайық деп. Күн деген қайнап тұр. Аллаға шүкір. Берекелді болып тұр. Сол, қаяққа баратқанымыз сәлден кейін саламыз, бөлісеміз міндетті түрде. Аман болыңыздар. Бізбен бірге болыңыздар.